Шайнек шаңсорғыш кір жуғыш машина. Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тұтынушылары арасында акция өткізді. Сол арқылы олар суды пайдаланушыларды дер кезінде қарызын қайтаруға ынталандырмақшы. Шарада барлығы 30-ға жуық бағалы сыйлық ойнатылды. Олардың жалпы жүлде қоры 300 мың теңгені құрайды. Бүгінде Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметін 1700-ден астам тұтынушы пайдаланады. Оның 1373-і көпқабатты баспана иелері болса, қалғаны жеке секторда тұрады. Бүгінде солардың барлығы акция қатысушысы атанды. Шарада шайнек, шаңсорғыш, термопод сынды барлығы 30-ға жуық бағалы сыйлық 30-қа тігілді. Олардың жалпы жүлде қоры 300 мың теңгені құрады. Бұл іс-шараның мақсаты біріншіден кәсіпорын қызметі үшін төлемақыны дер кезінде төлеу. Тұрғындарды ынталандыру, өткені кәсіпорынның тұрақты дамуына өте маңызды. Биыл мекеменің іргесі қаланғанына 112 жыл толады. Мұндағылардың айтуынша, мұндай шара бұрын-соңды өткізіліп көрмепті. Номер лицеочного первоуправителя 606-268, улица Володарского 126, квартира 174. Алдымен көпқабатты тұрғын үйде тұратын баспана иелерінің арасында бағалы сыйлыққа ие болғандар анықталды. 30-тар тұтынушының аты жөні мен дербес шотының нөмірі жазылған қағаздар бойынша ойнатылды. Бас жүлдеге Века маркалы кір жуатын машина тігілді. Ол дербес шоты 205-209 нөмірінен тұратын Мир көшесі 125-ші үйдің 30-шы пәтердің иесіне бұйырды. Бүгін жеңімпаз атанған 29 адамның аты жөнін біз бұқаралық ақпарат құралдарында жариялаймыз. Қосымша тұтынушыларымыздың үйіне сыйлыққа ие болған жайында хабарлама парақшаларын жібереміз. Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі алда ыңғайлы күнді таңдап марапаттау шарасын өткізбек. Сонда 29 жүлдегерді арнайы шақырып, бағалы сыйлықтарын қолдарына табыстамақ. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.